Алматы облысында көмір тапшылығы қайта басталды. Жетісулықтар жылыту маусымында 1 миллион 333 мың тонна көмір тұтынады. Мамандардың мәліметі осындай. Ал соның 994 мың тоннасы жеткізіліп, сатуға шығарылған. Жергілікті билік өкілдері көмір тапшылығы жоқ, халық оны біртіндеп алып жатыр десе, талдықорғандықтар сол көмірді таппай әлек. Ардақ Айбарұлы әңгімелейді. Біз өткен аптада ғана көмір тапшылығы туралы материал бергенбіз. Міне, Талдықорғандағы Рақышев көшесінің бойында орналасқан теміржол тұйығына келдік. Сағат 12, көмір әлі жоқ. Қақпасы болса, жабық тұр. 90-дық Ләззат Жапашеваның көмір іздеп сабылғанына 10 шақты күн болды. Міне, бүгін тағы кездей соқта жолы қысып қалдық. Сол көмірдің жырымен әлі жүр. Көріп тұрсыздар ғой енді. Ешқандай көмір жоқ. Нем көмір сатып алуға келсем, сіздер үнемі осында тұрасыздар. Бұлай қызық болды. Ойлайды ғой деймін, ойбай Ләззатына камераға рисовка. Рисовка емес, көмірім жоқ үйде. Күнде 1200 теңгеден мөжекпен барып көмір сатып алу деген не деген сорақы, мынау не деген сұмдық. Көмірдің тапшылығына байланысты жүргенімізге 10 күн болды. Күннің суық мынау, мінекей немереміз бар. Өзім мысалы операциядан шықтым. Сондықтан мынау сұмдық болды, көмір ала алмай отырмыз. Бұл не жағдай? Ешқандай жағдай жоқ, ешкім жауап бермейді. Немесе доставканы 20-25 мың дейтін қаланың ішіне. Ол сұмдық қой енді. Алматы облысының тұрғындары жылыту маусымында 1 миллион 333 мың тонна, ал талдықорғандықтар 100 мың тонна көмір тұтынады. Облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасындағылар соның 78% өңірге жеткізіліп, емін-еркін саудаланып жатқанын айтады. Қараша айына нақтыланған жоспарға сәйкес 257 мың тонна көмір жеткізілу керек облысқа. Бүгінгі 1516 вагон келді, ол 104 мың тонна көмірді құрап отыр. Жолда қазір келе жатыр 146 вагон, немесе 10200 тонна. 100 вагонның көлемінде күнделікті келеді. Алматы облысына вагондар сондықтан тапшылық байқалмайды. Келген вагондар күнделікті сатып алынып кетіп жатыр. Біз облыс орталығындағы тағы екі теміржол тұйығын аралап көрдік. Бірі жабық, екіншісінде бұл қатты отын мөлшері өте аз қалған. Көмір түсіретін жердің қақпасын аңдып, жағарға отын таппай жүрген азаматтар әлі көп. Әкімдіктегілер болса, өңірде көмір тапшылығы жоқ деп айтудан танбай отыр. Бәлкім бұл мәселені ұлттық компаниямен келісіп, үкімет деңгейінде шешкен абзал болар. Ардақ Айбарұлы, Қуаныш Түргенбаев, хабар 24, Алматы облысынан.